Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет, Алматы арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда мен Өмір Әнуарбек және әріптесім Бұлбұл Қалнұрғызы. Бүгін көретіндеріңіз. Тараз қаласындағы ең үлкен көпір құлауға шақ тұр. Тұрғындар өтпелмен жүруге қорқамыз дейді. Өңірдегі тілшіміз Бұқараның базынасын тыңдап, апатты жағдайдағы көпірді өз көзімен көріп келді. Дегенмен, үш жылға жетпей құрылыс сыр бере бастаған сыңайлы. Олар қоғамға қажетті жандар. Ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев еріктілер жылының ресми жабылу салтанатында жомарт жандарға алғыс айтты. Біз мұқтаж жандарға қол ұшын беріп, түрлі қиындықтармен бірге күрестік. Солтүстік Қазақстанда карантинге жабылған 11 елді мекен қашан ашылады? Елордада брифинг өткізген өңір басшысы журналистер сұрағына жауап берді. Қазір жағдай тұрақталып келеді. Ұжымдарда жаппай вирус жұқтыру фактілері тіркелген жоқ. Тараздағы ең үлкен көпір құлауға шақ тұр. Осылай деп шағымданған шаһарлықтар екіге бөлінген өткелді видеоға түсіріп редакцияға жолдады. Қаланың екі бөлігін жалғаған жалғыз нысанның апатты жағдайда тұрғаны күнделікті өткен мыңдаған жолаушыға қауіп төндіруде. Мерей Байет толығырақ баяндайды. Құны 1,9 миллиард теңге болатын облыстағы ең үлкен өткел осыдан 3 жыл бұрын салынған болатын. Дегенмен 3 жылға жетпей құрылыс сыр бере бастаған сыңайлы. Жарықшақтар пайда болып, тұрғындар шошынып жатыр. Ені 28, ұзындығы 315 метр болатын құрылыс 2016-та басталып, 2018 жылы аяқталған болатын. Шағын аудандар мен Шалғай Қарасудың арасындағы жалғыз көпір бастапқыда күнне 3-4 мың көлік өтеді деген есеппен салынған. Бірақ мақтауын асырған нысанның төзімділігі талапқа сай болмағандай. Арасы 10 сантиметрге дейін ашылған жарықша қауіпті аймаққа айнала бастады. Ал әкімдік өкілдері аталған дерек бойынша арнайы комиссия құрып тексерістің болғандығын айтады. Нәтижесінде жүргізушілерге қорқатын дәнеңе жоқ деген шешімге келіпті. Барлығы талапқа сай салынды дейді қала әкімінің орынбасары. Ол жерде екі деформационный шов бар. Бүгінгі таңға медгер тарапынан кеше бүгін сол жаңа деформационный шовты жаңағы көлемі мына суыққа байланысты, үлкеюіне байланысты жаңағы битумын жаңағы қажетті материалдарын жағып қалпына келтіру жұмыстарын толығымен аяқтап жатыр. Ол деформационный шовтың жалпы жаңағы жүретін ауыр көліктер болсын, кіші көліктер болсын, жалпы адамға ешқандай да залалы жоқ. Арайыл қабындағы бұл нысанның құрылысы негізінен кеңестік кезеңде басталған болатын, кейін құрыққан қасы тұрып, біраз уақыттан соң республикалық қаржы есебінен жалғасқан. Әкімдік аталған көпірді әлі 5 жыл бойы мердігер жөндеуге міндетті дейді. Ал 10 сантиметрге дейін ашылған жерге тек битумды құюды қалыпты процеске балап отыр. Мерей Байет, Шыңғысхан Кеңесхан, Алматы телеарнасы, Тараз. Қытымыр қыста үй ішінде тоңып отырмыз. Елордада жылыту жүйесі жоқ, құбырлар мен кәріз жүйелеріндегі суы қатып қалған көп қабатты тұрғын үйлерінің бірінің тұрғындары осылай деп шағымданды. Олардың жаңа үйге қоныстанғандарына 3 жыл ғана өткен. Бірақ құрылысшы үйіп төгіп берген уәдесінде тұрмай, үйді пайдалануға мерзімінде бермеген. Орталықтандырылған жылыту құбырлары тартылмаған. Алайда тұрғындар электр жылуы үшін қомақты соманы төлеуге мәжбір. Олардың талап арызын әріптесім Асылбек Тойбек тыңдады. Помогите нам. Помогите. Мы устали просто-напросто. Устали жить в этом доме. Дәулеткерей тұрғын үй кешенінің тұрғындары осымен үшінші қыс пәтерлерінде тоңып отыруға мәжбүр. Орталық жылыту жүйесі болмағандықтан жылытқыштарды пайдаланады. Балаларының өмі тістеріне тиіп көрпеге оранып отырады. Ал краннан мүлдем су ақпайды. Өйткені арқаның аязында құбырлар қатып қалған. Міне қыста неше жыл болды уже? 3 жыл ма, 4 жыл ма? Суымыз жоқ, қатып қалады. Ешқандай жылу жоқ. Мен мұндай өмірді көрген жоқпын, мұндай Елордада тұрамыз, осы керемет болып тұрмыз деп. Үйде кішкентай балалар бар, олар тоңады. Міне садиктен келеді балам кішкентай, көрпе деп сұрайды, көрпе астына тығылып жатады, сол бітті.
Тұрғындарға пәтерлерді сату кезінде бизнес-класс болады деп уәдеде берілген. Көбісі құрылысты жүргізген компанияға 20 миллион теңгеден, ал кейбіреулері тіпті екесе көп ақша төлеген. Мұндай олқылықтарға қарамастан ай сайын тек жылу үшін орташа есеппен 60 мың теңгеден төлеп отырмыз дейді. Ал құрылысты жүргізген компанияның берген ақпараты бойынша 2 жыл бойы электр қуаты мен ауланы және подъезді күтіп ұстау үшін өз қаражаттарын жұмсаған. Бірақ нысанда бітпей қалған жұмыстардың қашан аяқталатыны бізге байланысты. Бізде орталық коммуникациялар болуы керекет. Барлығы, яғни жылытуда соның ішінде болатын. Бірақ Абайдың 150 жылдығы көшесіндегі жол құрылысы соңына дейін аяқталған жоқ. Желілер осы жолмен өткізілуі керекет. Онда ұрлық болғанын немесе қандай процестер болғанын білмеймін. Бірақ орталық жылыту бізге жеткен жоқ. Алайда енді биыл бізге газ жеткізуге уәде берді. Осы жұмыстар аяқталған соң ғана нысанды толық пайдалануға береміз дейді құрылыс компаниясының өкілі. Ал әкімдіктегілер болса, өздеріне шаң жуытпай барлық коммуникацияны құрылыс компаниясы өзі жүргізу керек деп отыр. Егер нысан пайдалануға беруге дайын болмаса, құрылысшы алдымен құрылысты соңына дейін жеткізу керек. Осыдан кейін ғана тұрғындарға үйде тұруға рұқсат ету керек. Бұл жағдайда құрылыс салушы сәулет қала құрылысы қызметі туралы заңға сәйкес үйге және желілерді қосуға қатысты барлық шаруаны өзі жасауы тиіс. Өз кезегінде әкімдіктегілер тұрғындарға құқық қорғау органдарына шағымдануға кеңес берді. Тіпті әкімдік құрылыс жүргізген аталған компанияны әкімшілік жауапкершілікке тартып, айыппұл да салған көрінеді. Осылайша қос тарап бір-біріне сілтеп жүргенде, тұрғындар осы қысты тағы да жылусыз өткізуі бек мүмкін. Асылбек Тойбек, Нұрлан Өтеген, Данияр Омар, Алматы телеарнасы, Нұрсұлтан. Өзге ақпарат. Қауіпті дерт ел жұрттың денсаулығын ғана емес, бекем бірлігінде сыңғалды. Біз бір ел, бір халық болып бұл сынға төтеп бердік. Бүгін волонтерлер жылының жабылу рәсімінде президент Қасым-Жомарт Тоқаев осылай деді. Мемлекет басшысы барлық еріктілерге ризашылығын білдірді. Олар еліміз үшін аса қажетті, пайдалы жұмысты атқарып отырғанын атап өтті. Олар ешқандай қауіп-қатерге қарамай дәрігерлерге, әскери қызметшілерге, қарапайым азаматтарға көмектескенін тілге тиек етті. Осыдан тура бір жыл бұрын өздеріңізбен бірге еріктілер жылын ресми түрде ашып, міне қазір соның жемісін де көріп отырмыз. Бұл елбасының бастамасымен өткен жастар жылының заңды жалғасы болды. Еріктілер жылы жалынды жастарымыздың бойындағы ең асыл қасиеттерді дәріптеген ерекше жылға айналды. Біз мұқтаж жандарға қол ұшын беріп, түрлі қиындықтармен бірге күрестік. Президент еріктілер ұйымдарына жүйелі қолдау көрсетіп, оларға арнайы гранттар бөлу жұмысын жалғастыру қажеттігін де айтты. Атқарылған игілікті істер осы жылмен ғана шектеліп қалмауы тиіс деді. Жақсы іс әрдайым жалғасын табуы керек. Осы орайда еріктілікті дамытудың жол картасын әзірлеу маңызды. Сондай-ақ еріктілерді даярлауға арналған бағдарлама қажет. Алтыншы. Еріктілер қызметін ұйымдастырудың басты талаптары және ұстанымдарын айқындап алған жөн. Осы мақсатпен волонтерлік қызметті қолдаудың бірыңғай стандартын жасауды тапсырамын. Жабылу рәсімі аясында алматылық еріктілер де алғыс хаттармен марапатталды. Қала әкімі Бақытжан Сағынтаев еріктілердің қиын кезеңде елге көрсеткен қамқорлығы мен көмектері үшін тұрғындар атынан ризашылығын білдірді. Былтыр қалада волонтерлік қозғалыстарды дамыту үшін денсаулық сақтау, қарттарға қамқорлық, білім беру, экология сияқты басқа да салаларда сүбелі жұмыстар жүргізілген. Бүгінде қалада 28-ге жуық еріктілер ұйымы болса, онда 50 мыңнан астам адам волонтер ретінде тіркелген. Бүгін осындай марапат алып, елдің алғысына бөлінген волонтер Толғанай Жүнісбекованы арнайы студиямызға шақырған едік. Қош келдіңіз, Толғанай. Енді менде карантиндік талапты сақтап, маскамды тағып алайын. Еңбектің елінгені енді көңілді марқайтатыны белгілі ғой. Енді өзіңіз айтыңыз, ерікті болуының жауапкершілігі қандай? Волонтер болуға өзі не түрткі болды? Ерікті болу қиын емес пе? Ең біріншіден ол волонтерліктің жауапкершілігі, волонтер өзі сақтану керек. Қиыншылықтары әрине бар, ол өз уақытыңды дұрыс ұйымдастыру керек және өз күшіңді білу керек. Қандай
және мен өзім кішкентай кезімнен ата-анама, достарыма көмектескенді жақсы көретінмін. Осы пандемия кезінде өзім волонтер болғанды шештім. Себебі маған адамға көмектескен ол жағымды эмоция береді өзіме. Нақты қандай көмек көрсеттіңіздер? Нақты біз көпбалалы ата-аналарға, қарттарға және жағдайы төмен отбасыларға азық-түлікті жеткізу болды. Енді өзіңіз бір мақтан ететінде қандай бір көмек көрсеттіңіз, қандай бір жағдай болды? Мақтан ететін, мен өзім достарымен жиналып, халықтың арқасында 5 отбасыға көмек көрсеттік. 5 отбасыға, иә? Қандай көмек? Ол азық-түлік, сол кездегі жылы киім-кешектер, және өздері сұраған первая необходимая помощь дейді ғой, сондай заттарын алып бердік. Одан кейін карантин кезінде де талаптарды сақтаған шығарсыздар. Әрине. Ол яғни маска және антисептикпен қолымызды өңдеп жүрдік. Пандемия кезінде енді бастан аяқ жүрдіңіздер, көмек көрсеттіңіздер, қандай қиындықтар болды? Ол адамның шыдамауы. Бізге күнделікті штабқа 1000-нан аса қоңырау шалатын. Біз үлгермедік, сол себепті көбісі түсінбеушілікпен қарады бізге. Бүгінде енді осы сіз сияқты ерікті болғысы келетін жастар көп пе? Иә, әрине, мен өзім ерікті болғаннан кейін менің артымнан тағы туысқандарым және достарымның көбісі ерікті болып қазір менмен бірге көмектесіп жүр. Өзіңізде қазір волонтерсіз бе? Иә, мен қазір жастар Алматы қаласының жастар саясатын дамыту мемлекеттік қорында жұмыс істеймін. Біз осы жақында ғана өз қолымызбен маска тігіп, қарттар үйіне апарып таратып бердік. Ерікті болу жан қалауы ма, әлде бір мүдде үшін бе? Ол жан қалауы деп өзім есептеймін. Жақсы, рахмет, еңбектеріңіз өнімді болсын. Осы халықтың алғысына бөленіп жүре беріңіздер. Рахмет. Құрметті көрермен, студияда болған Толғанай Жүнісбекова, ал біз хабарымызды пандемияға қатысты ақпаратпен жалғастырамыз. Қала аумағында дәрі бағасын негізсіз қымбаттатып, өз қалтасының қамын күйттеген дәріхана қызметкерлері азаймай тұр. Баға тұрақтылығын сақтау мақсатында жемқорлыққа қарсы қоғамдық кеңес мүшелерімен Нұр Отан партиясының бақылау комиссиясы бірлесіп дәріханаларда рейд жүргізді. Нәтижесінде дәрі бағасын бекітілген нормадан 30%-ға дейін қымбат сатқан бірнеше орындар анықталды. Тіпті кейбірі бірнеше рет ескерту алса да, талапқа бағынбай медициналық препараттардың үстіне ақша қосып сатуын тоқтатар емес. Көпшілік кейбір дәріханаларда сатылатын медициналық препараттардың бекітілген бағасынан бейхабар болып жатады. Әр дәрінің үстінен 200-300 теңге қосатын кәсіпкерлер соңында пайдаға кенеледі. Мәселен, витамин B12 дәрісінің бекітілген бағасы 341 теңге болса, Наурызбай аудандағы бұл дәріхана оны 500 теңгеден саудалаған. Заранее я устроил мониторинг. Мен алдын ала дәрілердің бағасын арнайы қосымша арқылы бақыладым. Кейіннен жоғары баға байқалған дәріханаларға барып тексермек болдым. Сосын жай тұтынушы ретінде ол дәрілер өзіме қажет болмаса да сатып алдым. Шынында қымбат екенін көріп тұрмыз. Ал фармацевт маман бұл жағдайды дәрілер әр түрлі компаниялардан келет деп түсіндірді. Бірін қымбат алсақ, енді бірін арзан бағада сатып алғандықтан бағада бөлек болатынын айтады. Тәртіп сақшылары сатушыдан түсініктеме алды. Полицейлер бұл дәріханада дәріні негізсіз қымбат сату жағдайы алғаш рет тіркеліп отырған жоқ дейді. Бізде просто производителлер екі түрлі болған кейін, екі түрлі бағада келеді андасында ше. Бағаны қоймаймыз, біз компьютерде база бар өзі, базадан автоматически бізге товар келе ма, содан баға прямой түсіріледі. Басқа. Ал қымбат болған сіз білген жоқсыз? Ау, мен білген жоқ. Алатау аудандағы бұл аптекада тексеру тобын күтпеген тәрізді. Мұнда сұранысқа ие циклоферон бекітілген негізгі бағадан 20%-ға қымбат. Табанасы пайдаға кенелгісі келетіндердің ендігісі қалалық санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаментіне жолданады. Одан әрі салынатын айыппұлдың көлемі анықталады. Бұл произведен. Біз мұндай тексерісті қалада төтенше жағдай басталғалы жүргізіп келеміз. Бүгінгі тексерілген дәріханалардың иелеріне Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексінің 1-ші бабының 426-тармағына сәйкес айыппұл салынады. Оның көлемі
124 айлық есептік көрсеткіш көлемінде. Бүгінде қала бойынша 1200-ге жуық дәріхана бар. Наурыз айынан бастап мамандар баға тұрақтылығын сақтау мақсатында дәріханаларға рейд жүргізіп келеді. Нәтижесінде 156 дәріхананың ісі заңсыз деп танылып, 28 миллионнан астам айыппұл салынған. Ұлағат Арғын, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы. Қайтадан сарыаймақ. Алматы коронавирустың таралу екпіні бойынша орташа қауіпті болып қайта санала бастады. Денсаулық сақтау министрлігінің 8 желтоқсандағы деректері бойынша Павлодар және солтүстік Қазақстан облыстары қызыл аймақта орналасқан. Сарыаймақта Шығыс Қазақстан, Атырау, Қостанай, Ақмола облыстары және Нұр-Сұлтан қаласы бар. Барлық қалған өңір жасыл аймақта. Айта кетейік, 4 желтоқсанда ғана Алматы жасыл аймаққа оралған еді. Ал елде COVID-19 инфекциясын жұқтырғандардың саны 137 мыңнан асты. Өткен тәулікте 670 адамнан вирус анықталған. Емделіп жатқан 250 науқастың жағдайы ауыр. Солтүстік Қазақстан облысында демалыс күндері енгізілген локдаун желтоқсан айының ортасында алынып тасталуы мүмкін. Бұл жөнінде облыс әкімі Құмар Ақсақалов орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте мәлімдеді. Естеріңізге сала кетейік, облыс COVID-19 жұқтырушылар санының өсуіне байланысты қызыл аймақта тұр. Осыған байланысты блок бекеттер орнатылып, демалыс күндері азық-түлік дүкендерінің басқа нысандар жұмысын тоқтатқан. Сонымен қатар пойыздар саны қысқарып, аудан мен қала ішілік автобустар жүрмейді. Облысқа ПТР-тест анықтамасы арқылы ғана кіруге болады. Мы видим, что қазір жағдай тұрақталып келеді. Ұжымдарда жаппай вирус жұқтыру фактілері тіркелген жоқ. Біз 2 ай бойы локдаун режимінде жұмыс істедік. Егер де осындай жағдай сақталса, онда біз желтоқсан айының ортасында шектеу шараларын алып тастауға дайынбыз. Құмар Ақсақалов өңір медицинасы толығымен коронавирус пандемиясымен күресуге дайын екенін жеткізді. Облыста 200 орынға арналған инфекциялық аурухана ашылған, қажетті жасанды тыныс алу аппараттары мен медициналық құрылғылар сатып алынған. Өңір дәріханаларында қажетті дәрі-дәрмек бар деді. Нам нужно избегать. Адам көп шоғырланатын жерге бармай, жақын қарым-қатынаста болмауымыз керек. Далада болса да арақашықтық сақталуы қажет. Эпидемиологтар сондықтан ештеңе салмауға кеңес беруде. Өкінішке қарай биыл мұз қалашықтарымен сырғанық салынбайды. Үйге қамалған миллиондаған тұрғын ақштың Калифорния штатында адамдарға үйден шығуға тыйым салынды. Туысқандарымен кездесіп, себепсіз көшеге шығуға да болмайды. Көптеген кәсіпкерлік нысандар жұмысын тоқтатты. Айта кетейін, осы елдің бұрынғы президенті Дональд Трамптың жеке адвокаты Руди Джулиан коронавирус жұқтырып ауруханаға жеткізілді. Ол соңғы күндері көпшілік жерде маскасыз жүрген еді. Ал Швейцария билігі халыққа вакцина егуді жоспарлап отыр. Осыған дейін бұл мемлекет басшылығы коронавирусқа қарсы вакцина шығаратын екі бірдей әлемдік компаниямен келісім шарт жасасқан болатын. Осы жолда басқа өндірушімен уағдаласыпты. Соған қарағанда COVID-19-ға қарсы нақты дәрі әлі табылмаған секілді. Еске салайын, осы күні жаһан жұртының 67 миллионнан көбі аталған ауруға шалдыққан, 1,5 миллионнан астам науқас көз жұмды. Құрметті ағайын, нақты вакцинаны әлем елдері әлі таппағанын көріп отырмыз. Коронавирусқа қатысты жағдайда мәземес, сондықтан санитарлық талаптарды сақтап, көпшілік жерде маска тағып, арақашықтықты ұстанып жүрейік. Шетсіз қала жобасы аясында Алматыда биыл 43 шақырымдай жол төселіп, 300 километр су және кәріз желілері орнатылған. Бұл туралы қалалық жоспарлау және урбанистика басқармасының басшысы Алмасхан Ахметжанов айтты. Сондай-ақ Наурызбай ауданында 1800 және 1500 орындық екі мектеп салынып жатыр. Түрксіб ауданында 600 балаға арналған екі білім ордасы пайдалануға берілген. Ал келер жылы дене шынықтыру мен сауықтыру орталықтарын салуға баса назар аударылмақ. Басқарма басшысы көшелерді жөндеу жұмыстары кезінде қала тұрғындарының өтініштері ескерілетінін де айтты. Қазан айында жұртшылыққа Байсейітова көшесін қайта жөндеу жұмыстарының жобасы ұсынылған еді. Осы орайда қала тұрғындарының пікірі жан жаққа бөлінді. Қазір мамандар алматылықтардың ескертулері мен ұсыныстарын назарға ала отырып, құрылыс жоспарын жетілдіріп жатыр.
Тұрғындардан жиналатын қаражат қоқыстарды сұрыптап, қайта өңдеуге жұмсалуы тиіс. Қаз экология республикалық ғылыми өндірістік орталығында өткен отырыста экологтар осындай ұсыныс айтты. Мамандардың айтуынша, қоқыс тасушы ірі компаниялар ай сайынғы тариф құнын жоғарылатқанымен олардың қызметінің сапасы көңіл көншітпейді. Себебі мұндай мекемелер тек қалдықтарды полигонға тасымалдаумен ғана айналысады. Сондай-ақ жиында Алматы ауасының ластануы, ағаштардың заңсыз кесілуі мен қоқыстың көбеюі мәселелері сөз болды. Дөңгелек үстелде Алматы қаласының атмосфералық ауаның ластануы, су айдындарының ластануы, сонымен қатар топырақ жамылғысының ластануы, және де су айдындарының ластануы, Сорбұлақ көлінің мәселесі қарастырылып жатыр. Мегаполистің кәріз суы жиналатын Сорбұлақ су қоймасы еншілес жатқан ауылдарға үлкен қауіп төндіреді. 50 жылға жуық қызмет еткен тоғанның сыйымдылығы 996 миллион текше метр. Бүгінде су көлемі бұдан әлдеқайда көп, дейді мамандар. Сондықтан үздіксіз келіп құятын қалдық су мен қар суынан қойма тасып, үлкен апат тудыруы мүмкін. Сорбұлақ жөнінде үлкен ерекше бағдарлама керек. Ол мәселені ел болып, экология министрлігі, Алматы қаласы, Алматы облысы болып, бәрі бірге отырып, дөңгелектерге осы мәселені шешу керек. Мемлекеттік қызметкерлер мен олардың жұбайларына шетелде банк шоттарын иеленуге тыйым салынуы мүмкін. Бұл туралы бүгін жыл сайын өтетін сыбайлас жемқорлыққа қарсы әрекет конференциясында агенттік төрағасы Алик Шпекбаев мәлімдеді. Сөзінше, бұл бастама парламент мәжілісінде мақұлданған, енді сенатта қаралып жатыр. Бұдан бөлек ауыр түрдегі жемқорлық қылмыстарын жасағандарды шартты түрде мерзімінен бұрын босатуды тоқтату және құқық қорғау органдарындағы қызметкерлердің парақорлық әрекетіне қатысты санкция күшейту жоспарланған. Бір жылдан бері ұжымда алдын алу жұмыстарын жеткіліксіз жүрген үшін басшылардың жауапкершілігімен отставкасы іске асырылуда. Қарамағымдағы қызметкерлердің жемқорлық әрекеттері үшін 6 саяси қызметші отставкаға жіберіліп, 4 саяси және 34 әкімшілік басшылары тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Онлайн форматта өткен жиынға мемлекеттік қызметкерлер, азаматтық қоғам өкілдері мен әр елдің дипломаттары қатысты. Сондай-ақ Германия, Ұлыбритания, Корея, Ресей, АҚШ сияқты бірқатар мемлекеттердің сарапшылары жемқорлыққа қатысты бастамалардың тиімділігін бағалап, ашықтықты қамтамасыз ету мәселелерін талқылады. Бармақ басты көз қысты әрекеттердің алдын алуға әсіресе азаматтық қоғамды көптеп жұмылдыру ұсынылды. Жемқорлықпен күрес туралы арнайы конвенция бар. Соның үшінші бабында бұл конвенцияға қол қойған мемлекет сыбайлас жемқорлықпен күресетін әрекеттері жазылған стратегиялық құжат қабылдауы керек. Қазақстан бұл ретте сол талаптарды өз деңгейінен жоғары ұстанған деп айтуға болады. Тәуелсіздік алғаннан кейін 2000-ші жылдары экономикалық қиындықтар еңсеріліп, мемлекетіміз жаңа ғасырда елдік дамудың даңғыл жолына түсе бастады. Ұлтаралық және конфессияралық қатынастарды нығайтуға, мемлекеттік тілді дамытуға көңіл бөлінді. 2001-2010 жылдарға арналған тілдерді дамытудың 10 жылдық бағдарламасы қабылданды. Осылайша рухани дүниеміздің өзегі қазақ тілі бостандығын алып, қолдану аясы кеңейе түсті. Тәуелсіздік жылдары жайлы кезекті сюжет. 2001 жылы Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 10 жылдығы тойланды. Мерейлі күнге арналған елордада 10 күндік декада өтті. Оған әлемнің 20-ға жуық президенттер мен лауазымды тұлғалары қатысқан еді. 10 жылда Қазақ елін төрткүл дүние таныды. Халықта жарқын болашаққа деген сенім пайда болды. Ұлттық құндылықтар ұлықтала бастады. Тәуелсіздік бізге не берді деген кезеңдегі ең басты бергені біздің өзімізді өзіміз тануға, өзімізге, өзіміздің сенімімізге, біздің халқымыздың ерекше көне тарихы бар екен дегенде, және әлемді өркениетке тең дәрежеде үлес қосқан халық екенімізді, бұл өзімізге мойындату деген бұл ең үлкен тәуелсіздіктің жетістігі. 2001-2010 жылдарға арналған тілдерді дамытудың 10 жылдық бағдарламасы да қабылданды. Мемлекет басшысының бастамасы бойынша тілдің үш тұғырлығы ұлттық мәдени жобасы іске асырылды. Бағдарламаның басты мақсаты Қазақстанда тұратын барлық этностардың тілдерін сақтай отырып, ұлт бірлігін нығайтудың аса маңызды факторы ретінде мемлекеттік тілдің кең ауқымды қолданысын қамтамасыз ететін үйлесімді тіл саясаты болатын. Қазақ тілі тәуелсіздік алмай тұрып та СССР-дің құрамында, Қазақстанда да өмір сүрді, бар болды.
себебі қазақ деген халық бар. Бірақ оның тілінің дамуы үшін көп деген арналарына қолдан арнайы жасанды түрде бөгеттер қойылды. Тәуелсіздік алғаннан кейін сол бөгеттердің бәрлігі алынып тасталынды. Сонда қазақ тілінің бүкіл даму жолдарының арналары ашылды. Дәл осы жылы да Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінде күлтегін ескерткішінің ғылыми көшірмесі орнатылып, Қазақстан тәуелсіздігінің 10 жылдығына арналған байырғы түркі өркениеті жазба ескерткіштер тақырыбы бойынша халықаралық ғылыми теориялық конференция өтті. Бұл ұлттың ұлылығын көрсетер тағы бір тарих, деді ғалымдар. Асылбек Тойбек, Жанар Ғаниқызы, Алматы телеарнасы, Нұрсұлтан. Алматылық Александр есімді азамат рекорд орнатты. Ол түсімен 15 секунд бойы арнайы құрылғыда тартылып тұрды. Салмағы 92 келі болатын 32 жастағы спортшы үшін бұл ең жоғарғы көрсеткіш емес. Үй жағдайында бұдан да ұзақ уақытқа шыдап жүр екен. Нәтижесін есепке алған комитет өкілі Киннес кітабына Александрдың есімі жазылатынын айтты. Я к этому очень долго шел. Мақсатыма жету үшін ұзақ уақыт дайындалдым. Және арнайы жаттығулармен дұрыс тамақтануды қолға алдым. Алдағы уақытта тағы да рекорд жасауды ойластырып жүрмін. Биыл немесе келесі жылы бір адам немесе екі адам болып тісімізбен вагон тартқымыз келеді. Енді ол Қазақстанда бұрын болмаған ондай рекорд. Сондықтан енді бұл рекорд біздің Қазақстан рекордтар кітабының келесі шығарылымына енеді. Мына соңғы шығарылымда 18 жыл шыққан бұл кітапта 5000 рекордтар бар. Жаңалықтардың қазақ тіліндегі шығарылымы осымен тәмәм. Ақпараттық сағат әрімен қарай орыс тілінде жалғасады. Онымен таныстыратын әріптесім Дина Жанабекова. Дина, мархабат.